Қалада кешкі сағат 10. Бұл кезде шымкенттік полицейлер түнгі кезекшілікке кірісет. Олардың негізгі жұмысы карантин кезінде тәртіп бұзушылыққа жол бермеу. Сөздерінше соңғы күндері карантинге қарамай көше кезіп жүретіндер көбейген. А маски почему не носите? Көшеде кешқұрым себепсіз жүргендермен қоймай тұрғындар бетбердені де елемейтін күйге жетіпті. Бір сағаттың өзінде ондай 10 адам кездесті. Солардың бірі қонаққа барып үйіне келе жатқан мына ер азамат. Бірақ ол енді үйіне емес, бөлімшеге барады. Үйге тұрады. Сізге карантин уақытында жүруге болмайтынын білесіз ба? Білем. Нағым сен көшеде? Қойшы ондай әңгімені, мен өзі кетіп барады, жөнімді берші ма? Қақы кетіп барады? Үйге кетіп барады. Үйге кетіп барады, сегіз мөлдік адам неге келдіңіз енді үйге кетіп барсаң? Мен просто ініме келдім, үй кетіп барадым. Ініме бар жолықтыраймын сен? Ініңізге барып жолықтырмын қайтып жоқ, жүріңіз мен әзір. Ұстамаймын мен басшы. Жүріңіз аға, менімен бірге жүріңіз. Ініңіз ба, ініңіз барып тексереміз. Пәтерді сағаттап жалға берумен танылған 8-ші шағын ауданда жым-жырт болмай шықты. Тексеру барысында мұндағы үйлердің бірінен 3 үйір адам мен 1 әйел азаматы құрықталды. Бір пәтерге жиналған олар қалаға қыдырып келіптіміз. Бірақ неге екені белгісіз, камераны көрген бойда бойжеткен басқа бөлмеге қаша жөнелді. Сіңізде көрген басыңыздар? Жоқ, жұмыс істеу ғой қазір. А, жұмыс істеу сияқты? Сұжа кетіп жатыр. Бір күнге міне жатып кетіп жатыр ғой, міне қарасаңызшы. Бейраза киімдер бәрі тұр ғой. Сіз деген болады бұл азамат? Туысқаным ғой. Мен әкеліп тастап алдым ғой. Әкеліп тастап жатып осы жерден ертең шығып кетеді. Иә, осы жерден ертең шығып кетеді. Шымкентте төтенше жағдай режимі бекітілсе де, 8-ші шағын аудан Айбергенов көшелеріндегі көлеңкелі пәтер бизнесі тоқтамаған екен. Бұл маңнан осы күнге дейін 200-ден астам құқық бұзушылық анықталып, 17 пәтер иесі жазаланған. Тағы 33 тұрғын пәтерді жалға алған үшін 15 тәулікке темір торға тоғытылыпты. Төтенше жағдай кезінде барлығы 1298 төтенше жағдай ережесін бұзған, жаңа санитарлық талаптарын бұзған жақтар анықталып, әкімшілік хаттама толтырылып, сотқа жолданды. Шымкентте тәртіп сақтамаған тұрғындар тізімі мұнымен бітпейді. Рейд кезінде жұмысын тоқтатпаған дүкендерді анықталды. Олардың қожайындарына әкімшілік хаттама толтырылды. Кейін тәртіп бұзған 11 адам бөлімшеге жеткізілді. Олардың ендігі жағдайын сот шешеді. Зерке Күбасова, Абзал Тұрабеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі. 26.